саламатсыздар ма құрметті студенттер мен қуандық жалғасбек ерғалиұлы шел индустриалды аграрлық колледжінің арнайы пән оқытушысымын пайдалы қазбаларды ашы түрде қазу мамандығы бойынша бүгінгі өтілетін онлайн дәрісіміз таукен кен монтаждау техникалық күтім көрсету және жөндеу пәні бойынша ә, коррозияның түрлері және күресу жолдары тақырыбын өтетін боламыз бүгінгі сабағымызда коррозияның түрлерімен танысатын боламыз коррозиямен күресу жолдары коррозиядан қорғану тәсілдері жөнінде айтатын боламыз олай болса коррозия дегеніміз не алдарыңыздағы суретте коррозияға ұшыраған металдардың суреті бейнеленіп тұр яғни бұл суреттегі бейнелер біздің күнделікті өмірде кездесетін металдар болып табылады иә сонымен коррозия латынның мүжу жеу деген сөзінен шыққан коррозия өтетін орта жалпы жағдайда әртүрлі сұйықтар мен газдар болып табылады коррозия металдардың өз бетінше бұзылу процесі коррозиялық процесс екі фазалық шекарасында өтеді металл қоршаған орта яғни сұйық немесе газ тәріздес ортаның металлмен өзара әрекеттесу процесі болып табылады сіздерге түсінікті болу үшін металдар коррозиясына мысалдар келтіріп өтсек алдарыңызда берген суретте бірінші суретте мысалға ә, цехтағы станоктар мен жабдықтардың атмосфераның қысымымен тот басуы екінші суретте химиялық қышқылдар мен сілтілердің ерітінділердің арқасында бұзылуы металдың яғни тот басуы үшінші суретте жер астындағы болат құбырлардың тот яғни топырақтың әсерінен жылдар өткен сайын коррозияға ұшырайды үшінші суретте су деңгейінде яғни өзен теңіз кемелердің металл қаптамаларының коррозияға ұшырауы бесінші суретте металдарды қызуының әсерінен коррозияға ұшырауы яғни бұл жерде металдардың әртүрлі жағдайларда коррозияға ұшырайтынын білсек болады коррозия өту жағдайлары бойынша әртүрлі болатын коррозияны келесі түрлерге бөлеміз газдық коррозия электролит емес ортадағы коррозия атмосфералық коррозия электролиттердегі коррозия болып бөлінеді коррозия бұзылу сипаты бойынша тұтас немесе жалпы коррозия жергілікті коррозия болып екіге бөлінеді тұтас немесе жалпы коррозия дегеніміз осы коррозияланушы ортаның ықпалындағы металдың бүкіл бетін қамтитын коррозия ал екінші түрі жергілікті коррозия дегеніміз металл бетінің кейбір бөліктерін қамтитын коррозия кен орындарында құбырлардың коррозияға ұшырауына тоқталсақ құбырлар үш түрлі коррозияға ұшырайды атмосфералық топырақтық ішкі атмосфералық бұл жердің жоғарғы бетіне төселген құбырлардың кәдімгі тоттану және оны құбырдың бетіне лактер немесе майлы бояулар жағып жоюға болады ал топырақтық деп отырғанымыз ең қауіптісі және күрес әдісі анағұрлым күрделі және қымбат коррозия екпіні топырақтың химиялық құрамына оның ылғалдылығына металдың химиялық құрамына және бір текті еместігіне тәуелді ал ішкі деп отырғанымыз құбырлар қабырғаларының сілтілі немесе қышқыл сұйықтармен шектесуінен пайда болады келесі кезекте металдардың коррозияға ұшырамау жолдарын болдырмау және күресу жолдарына тоқталсақ коррозия пайдалану жағдайында металдың термодинамикалық тұрасызтығымен түсіндірілетін табиғи процесс болуына байланысты металл өнімдерінің қызмет ету мерзімі салыстырмалы түрде қысқа болады оны тәжірибеде жалпы өндірісте кеңінен қолданылатын төрт тәсілі арқылы ұзартуға болады бірінші тәсілі металдың үстіңгі бетіне химиялық инертті металдың және диэлектрлік қасиеттері болатын әртүрлі бояулар эмалдар лактер және мастиктер пайдаланылады екінші тәсілі металл өнімдерінің үстіңгі бетін агрессивті ортадан оқшаулау металдың коррозиялық беріктілігін арттыру мақсатында металға әсер етуі үшінші кезең қоршаған ортаны агрессивтілігін төмендету мақсатында қоршаған ортаға әсер ету төртінші кезеңі металдың термодинамикалық тотығуына мүмкіндік бермейтін немесе оны қатты тежейтін металдың энергетикалық жағдайын ұстап тұру сонымен студенттер бүгінгі сабағымызда коррозияның түрлерін және де металдардың коррозияға ненің әсерінен ұшырайтындығын және коррозиямен күресу жолдарын өттік сабағымыз түсінікті болатын болса сендерге тапсырма үйдегі коррозияға ұшыраған күнделікті өмірде кездесетін бір металды алып оның сипатын коррозияға қалай ұшырағандығы жөнінде айтып беретін боласыңдар осымен сабағымыз аяқталды келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар рахмет